Альбина екі айдан соң 7 жасқа толады, алайда мектепке бармай, тек үйде отырып суреттерді бояуға мәжбүр. Сондықтан ата-анасы күні бойы қызының қасында бүлдіршінге қараумен болады, ал әкесі уақытша табыс тауып отбасына сұрайды. Мен жақсы білемін келсін, талаға барып жүгіргім келді. Мен жасып үлкен болған кезде әнші болғым келді. Алайда ата-анасы уақыт өткен сайын бүлдіршіннің жағдайы нашарлап бара жатыр дейді. Бүгінгі күні дәрігерлер созылмалы бүйрек жетіспеушілік ауруының 4-5 кезеңінде екендігін анықтап беріпті. Ал гормонды дәрілер болса, денсаулығына кері әсерін тигізіп жатқан көрінеді. Басында кішкене білінбеген сияқты болды. Бір-екі жылдай біз қарастырдық, уже құса бастады. Ішеді, құсады, кеш-кешінен құсады, іші өтеді, әлсіреп жатып қалады құса бергеннен. Сосын кейін жаңа жүрегі ауырады, одышканы уже таман аллергия шықты, жөтеле береді, өзін көруі де нашарлап баратыр, сүйектер қисайып жатыр, анемия. Қазірде дәрі беріп жатырмыз, өйткені давлениесі 140 болады, соны түсіру үшін күнделікті үлкен адам дозасын береміз, ол дәрі мына жерін қоздырады. Бүгінде Альбина бүйрегіне ота жасату үшін кезекте тұр. Қазақстанда туыстарынан басқаларға донор болуға тыйым салынған, ал олардың бірінің жасы, бірінің мүшесі донор болуға жарамайды. Сондықтан ата-анаға қызын шетелге апарып бүйрегін ауыстырудан басқа амал қалмапты. Егер кенеттен бүйрегі істемей қалса, Альбинаға араша түсуде қиын болады. Биыл жатқыздық, айтты, одан көмек жоқ, бұл өте күрделі мутация. Белков дейді. Мутация мына бүйрегінде белоктардың өзі мутировать етеді екен. Соны ана сау белоктарды жей бастайды екен. Көрдіңіз бе? Қазір 15%-ке жұмыс істейді екі бүйрегінде. Сондықтан бүлдіршіннің ата-анасы халықтан жәрдем сұрайды. Бүгінде шамасы келгендер екі аптада 2000 доллардай көмек берген көрінеді. Алайда ота жасатуға 40-50 мың доллар қажет. Бүлдіршінге қол ұшын берем десеңіз, төмендегі телефондарға хабарласыңыз. Гаухар Мекбаева, Әл-Фараби Кузенцов, Алматы телеарнасы.